Сәлеметсіздер ме қонақтар? Тіл достықтың негізі болып табылады. Халықтардың бірігуіне өз ықпалын береді. Тіл бұл халықтың әл-ауқаты. Туған тілге деген қызығушылық және оның ауызша және жазбаша игеруге мақсат қойған кез келген адам мәдениеттілігі мен көпшілікке танылады. Адамдар өз ойларын, тілектерін және сезімдерін тіл арқылы жеткізеді. Баға жетпес ата-бабалардан мұраға қалған тілді толық игеріп, қарым-қатынас аясында шеберлікпен қолданбау мүмкін емес. Қазақстан Республикасы көп ұлтты мемлекет. Қазақ жерінде 130-дан астам әртүрлі ұлт өкілдері тұрады. Әр халықтың тілі бірегей. Тарихи қалыптасуы бойынша қазақ жерінде 100-ден аса әртүрлі тілдер бар. Әр ұлттың тілі дамып өркендеуіне Қазақстан мемлекеті толық қолдау көрсетеді. Мемлекеттік тіл қазақ тілі, ал қарым-қатынас тілі орыс тілі болып көрсетілген. Біздің мемлекетіміздің саясаты этникалық тиістілікке қарамастан ұлтаралық теңдікті бағыттап ұстайды. Еліміздің әр азаматы қарым-қатынаста, тәлім-тәрбиеде де өз туған тілінде сөйлесуге құқылы. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен 20 қаңтар 1998 жылы өз еліне, жеріне және тіліне сүйіспеншілік пен құрметін арттыру, сондай-ақ басқа ұлттардың дәстүрлері мен тілдері бойынша білімділікті кеңейту мақсатында елімізде Қазақстан халқының тілдер күні мейрамы бекітілген. Алғашында бұл мейрам қыркүйек айының 3-ші жексенбісінде тойланатын. Қазақстан халқының ағартушысы және ғалымы Ахмет Байтұрсыновтың туған күні 5-ші қыркүйекке орайластырылып, Қазақстан халқының тілдер күні мейрамы осы күні аталып өтетін болды. Қазақстанда тұратын әр ұлттың өкілдерінің өз туған тілінде оқуда біздің мемлекетіміздің тарапынан жан-жақты көмек көрсетіледі. Елімізде 178 жексенбілік мектепте 23 ұлттық тіл оқытылады. Газет, журналдар, телерадио хабарлар бірнеше ұлт тілдерінде шығарылады. Сондай-ақ қазақ жерінде кәріс, ұйғыр, неміс театрлары жұмыс істейді. Театрлар мемлекет тарапынан толығымен қаржыландырады. Қазақстан облыстық сәулет этнографиялық және табиғи ландшафты музей қорығында Қазақстанда тұратын әртүрлі тілдегі халықтар өкілдерінің кітаптары жиынтығы қоры сақталған. Олар тарих және этнографиялық ғылыми әдебиеттер, оқулықтар, анықтамалар және кішкентай бүлдіршіндерге арналған әліппелер, әңгімелер және ертегілер. Әртүрлі тілдерде оқимыз кітап көрмесінде кітап жиынтығының қызықты жәдігерлері таныстырылады. Қазақ тілі тәуелсіздік алғаннан бері өз мәртебесі кеңейіп, пайдалану өрісі кеңейе түсті. Қазақ тілінің тарихы сонау Алтын Орда заманынан бастау алады. Қазақ тілі Ноғай Қыпшақ тобына кіреді. Қазақ тілі 1940 жылдарға дейін араб графикасында жүргізілген болатын. Ал 1940 жылдан бастап кирилл әліпбиіне заңды түрде көшірілген болатын. Қазіргі күнде тәуелсіз Қазақстанда латын әліпбиімен қатар кирилл әліпбиі бірдей жүріп келеді. 2017 жылдан бастап 2025 жыл аралығында
толығымен Қазақстанда латын әліпбиі көшірілетін болады. Қазіргі күнде Қазақстан көп ұлтты болғандықтан әртүрлі ұлттардың жастары қазақ тіліне көшуді жөн көрді. Қазіргі күнде де көптеген жастар қазақ тілінде сөйлейді. Біздің мұражай қорықтың қорында әртүрлі ұлттардың әліпбилері сақталған. Мысалы, мынаған назар аударыңыздар. Бұл украиндердің буквар деген әліпбиі. Ал мына жағында, оң жағында татарлардың ана тілі деген әліпбиі. Сонымен қатар басқа ұлттардың әліпбилерін айтпас бұрын ең бір ерекше армян әліпбиін атап өтпеуге болмайды. Армян әліпбиі сонау 5 ғасырда пайда болған. Оның негізін Местоп Мештроц жазушы қалаған. Бұған дейін Местоп Мештроц осы әліпбиді негізін қаламас бұрын Месопотамияға экспедицияға шыққан екен. Ол жерде әртүрлі халықтардың жазуларын үйреніп, сонымен қатар өз еліне жазу құрастырған. Қазіргі күнде ғалымдардың пайымдауынша Местоп Мештроц өзінің әліпбиінде, ұлттық әліпбиінде ежелгі армян әліпбиінің негізін пайдаланған деп пайымдайды. Бұл әліпби біздің күнімізге дейін жетпеген деп санайды. Ал қазіргі күнге дейін жеткен армян әліпбиі 38 әріптен тұрады. 30 дауысты, 8 дауыссыздан. 12 ғасырда бұл әліпбиге 2 әріп қосылды. О және Ф әріпі қосылған екен. Русский язык пользуется алфавитом на основе кириллицы. Историю возникновения книжного дела можно смело начинать с момента появления первых берестяных грамот, которые были найдены в Новгороде. И, наконец, в 863 году произошло удивительное событие. Была изобретена азбука. Официально история книжного дела на Руси началась в 1057 году. Самой первой рукописной книгой, написанной на кириллице, является Остромирово Евангелие на пергаменте. Кожаная книга, созданная с октября 1056 по май 1057 года. Первой точно датированной печатной книгой в Русском царстве стала книга «Апостол», изданная в 1564 году Иваном Федоровым. Фондовая коллекция старопечатных книг музея-заповедника представляет собой подлинные памятники старообрядческой письменности, созданные в XVIII – начале XIX века. Представляем вашему вниманию книгу «Псалтырь» на старославянском языке, изданную в начале XIX века. В книге 444 листа. Обложка толстая, деревянная, обтянута кожей. Для того, чтобы страницы не трепались и не рассыпались, на обложке имеются специальные ремешки с металлическими замочками. Листы в книге плотные, хорошо сохранились. Чернила черного и красного цвета. Текст хорошо сохранился и легко читается. Долгое время основная часть населения Руси оставалась неграмотными. Крестьяне очень долго не могли позволить себе постигнуть эту науку, но тем не менее даже простолюдины стремились научиться читать и писать. Кому-то это удалось. Мастерицы пытались вышивать слова на поясах, на рушниках, украшали свои избы различными рушниками с надписями, вышивали свои имена, имена своих любимых. Обязательно ставили дату, когда был выткан тот или иной пояс, вышит тот или иной рушник. Даже можем попытаться разобрать надписи, которые пытались воссоздать мастерицы. Например, на этом поясе мы можем разобрать надпись «Ткала», «Ира», «Люблю», «Того», «Дарю». К сожалению, не все мастерицы были грамотными, и мы видим, что буквы иногда заменены цифрами или допущены ошибки, но тем не менее так люди пытались запечатлеть
какие-то свои пожелания, уже используя алфавит. Коллекция музея-заповедника очень богата и разнообразна. Ее составляют различные словари, учебники, энциклопедии. Большой интерес для ученых, для этнографов представляют энциклопедии, первые научные книги. В коллекции музея-заповедника находится несколько томов первой польской энциклопедии, напечатанные на польском языке. Книги поступают в музей-заповедник из разных источников. Их привозят из этнографических экспедиций, их дарят друзья музея. Так, фондовая коллекция по польскому народу очень часто пополнялась дарами наших друзей, польским консульством, аккредитованным на территории Республики Казахстан. Польское консульство подарило нашему музею очень много книг о Польше, о польской культуре, а также учебники для желающих изучать польский язык. А сейчас вашему вниманию предлагается песня на польском языке в исполнении Валентины Фрышко. Znalazłem dewczyna, co kocha ją.
готическим шрифтом, книги научного и религиозного содержания. Как и в России, первые книги, выпущенные в Германии, носили религиозный или научный характер. Шрифты были утверждены еще при Гутенберге. Перед вами классический экземпляр немецкого книгопечатания. Эта энциклопедия, напечатанная готическим шрифтом, содержит большое количество цветных иллюстраций и черно-белых рисунков. Так же, как и русские мастерицы, немецкие мастерицы очень любили вышивать различные слова, надписи и пожелания для того, чтобы украшать ими свой дом. Надписи делали на наволочках, на рушниках, а также изготавливали различные шпрахи, так называемые поздравления. На бумаге красивым готическим шрифтом писали слова, пожелания или слова религиозного характера и дарили их друг другу, а затем украшали с помощью их свои дома. А сейчас вашему вниманию предлагается песня на немецком языке в исполнении Валентины Фрышко. Большой интерес представляет фондовая коллекция книг на иврите. На иврите говорят евреи, которые живут в Восточном Казахстане. Очень необычен и интересен этот язык и его письменность. Дело в том, что в еврейском алфавите 22 буквы. И все эти буквы согласные. Для тех, кто начинает учить читать и писать на иврите, это очень сложно, потому что гласных букв нет. И поэтому используют для обучения чтению и письму на иврите огласовки. Под каждой буковкой ставят точку или палочку, которая обозначает тот или иной гласный звук. А затем, когда навык чтения и письма уже доводится до автоматизма, огласовки не нужны. Попробуйте на своем родном языке попытаться прочитать слова, в которых не будет гласных букв. Уверена, у вас это получится. Кроме того, книги на иврите следует читать с конца. Читают и пишут евреи справа налево.
Перед вами классический учебник иврита. Говоря о разных языках и алфавитах, нельзя не рассказать о хангыле, корейском алфавите. Дело в том, что корейский алфавит очень удобен для изучения. Он был изобретен в 15 веке. В хангыле знаки сгруппированы по слогам и обозначают не слово, в отличие от иероглифов, а букву. В хангыле нет строгого расположения перемешения гласных и согласных букв. Сначала в хангыле располагаются согласные знаки, а затем знаки, которые обозначают гласные звуки. А сейчас, дорогие друзья, для вас прозвучит песня на уйгурском языке в исполнении Валентины Васильевны Фрышко. Yürgen dünya seni kaygada Toki vitara hikmen göldi oygida Yasanagan şuşanmazsın bu konuda Büyük boylu uygun diyen muşunda Jigit yürgen dünya seni kaygada Toki vitara hikmen göldi oygida Yasanagan şuşanmazsın bu konuda Büyük boylu uygun diyen muşunda Uğurlanin köle aldım gönlüm Bir paransa ular burada beştiçüm Uğurlanin köle aldım gönlüm Bir paransa ular burada beştiçüm Dosta diye nehre olçümü gönlüka Uğur diyen muşunda Uğur diyen yakşılıkka yaralga Benim cahan bir muhtaralga Uğur diyen yakşılıkka yaralga Benim cahan bir muhtaralga Karakolu desem agar bu konuda Marifati Uygur diyen muşunda Karakolu desem agar bu konuda Marifati Uygur diyen muşunda Наша сазиш, наш артизм, yormaydu Sagelbisa bu içini koymaydu Uğur digin yakşılıka yormaydu Sagelbisa bu içini koymaydu Sagelbisa bu senido sanoçum Sazizanga bu olido sanoçum Uğur diyen yakşılıka yaralga
ұйғыр деген ұшында, биік қойғыр ұйғыр деген ұшында. Тіл ол әрбір халықтың тарихы, мәдениет пен өркениетке бастар жол. Сондықтан өз тілдеріңізді құрметтеңіздер, сақтаңыздар, мәртебесін көтере беріңіздер. Тілдер күні құтты болсын.